Жобаға қатысушылар биыл 26 қыркүйек пен 10 қазан аралығында іріктеліп алынған. Бәсекеге 500-ден астам бала бақ сынауға ниет білдірген. Қазылар алқасы сараптай келе озық шыққан 10 баланы таңдады. Түлкі қонағына ботқа пісірген екен. Же тырна, бар тамағым осы, деді түлкі. Түлкі өз тамағын жеп болады, айтады. Ал енді сүге жамандама досым. Бар тамағым осы, қонағым шығарып салады. Мектеп күні, білім күні, жүр күні, мектеп деген ғылымның ең үлкені. Мектеп деген тәрбиеші адамға, мектеп деген даналардың мекені. Қазақ тілін жетік меңгеруге арналған ағартушылық жобаға еліміздің барлық өңірінен балалар қатысқан. Сайыс 4 бағыт бойынша өтті. Айтпақшы, байқауға 3 пен 10 жас аралығындағы балғындар қатысқан. Зияткерлік жарыстың өскелең ұрпаққа берері мол дейді ұйымдастырушылар. Онлайн форматта жаңағы бейне роликтерін түсіріп 4 бағытта жіберді. Оны қазылар арқа саралап, бүгін соның қорытынды 1000 жүйріктен шын жүйрік шыққан 10 баланы бүгін біз марапаттағалы отырмыз. Сыйлықтар әзірленген. Бұл байқауымызға негізінен біздің өңірлердегі биыл көңіл қуантарлығы солтүстік Қазақстан облыстарынан өзге этнос өкілдері басым тұратын аймақтардан көптеп қатысты. Бәсекенің мақсаты Қазақстан халқы ассамблеясының Қазақстан тану ғылыми ағартушылық жобасын іске асыру, қазақ тілін ұлтаралық қатынас тілі ретінде қалыптастыруға ықпал ету, еліміздегі этнос өкілдері балалардың мемлекеттік тілді білуіне құлшынысын арттыру, оларды жастайынан кәсіп таңдауға және өзі туып өскен өлкесін қастерлеуге үндеу.